Уралдағы Атамекен жазғы сауықтыру лагерінде 5-ші маусымы басталды. Жалпы облыс бойынша 2000-нан астам мектеп оқушылары жазғы маусымда уақыттарын пайдалы өткізу жоспарланса, қазіргі таңда жартысынан көбі жазғы демалыстарын көңілді өткізіп үлгерген. Ал мектеп жанындағы лагерлерде 53000-нан астам оқушы демалады деп жоспарланған. Тілші әңгімесінде толық баяндалады. Атамекен лагерінің ауласы мектеп шәкірттерінің күлкісімен көрікті. Жүздері бал-бұл жанған балалар сап құрып, әншер қап, жаңа достар тапқаны байқалады. Атамекен жазғы сауықтыру лагеріне негізінен 6 мен 17 жас аралығында балалар қабылданады. Орал қаласындағы нөмірі 50-ші орта мектептің оқушысы Ару Амантаева бұл лагерге алғаш келу екен. Табиғат аясындағы демалыс орны оған ұнаған тәрізді. Жақсы ұнайды. Бірінші күннен бастап маған ұнап келе жатыр. Алда талай қызықты оқиғалар болады деп сенем. Лагерде болған 10 күн ішінде түрлі тарымдық ойындар ұйымдастырылып, би кештері өткізіледі. Әр шара кесте бойынша жүйелі түрде жүзеге асырылады. Лагердегі жазғы бағдарламалардың барлығы да пандемияға байланысты санитарлық талаптар қатаң сақталады. Олар егер аймақ қызыл аймақта болса 30% бен сары аймақта болса 50% бен ұйымдастырылуы керек, және сондай ақ жұмысқа сауықтыру лагерлеріне қабылданатын персоналдардың 72 сағаттан кешіктірілмеген COVID-19-ға зертханалық зерттеудің теріс нәтижесімен COVID-19-ға қарсы вакцинацияның толық жаңағы несі болуы, толық нәтижесі болуы, және де әрбір балада жеке денсаулық жағдайын растайтын құжатпен COVID-19-ға қарсы зертханалық нәтиженің теріс нәтижесі болуы. Негізінен биылғы жазғы маусымда облыс бойынша 2000-нан астам мектеп шәкірттері лагерлерде демалу жоспарланған. Орал қаласының маңында олар үшін 13 демалыс орны жұмыс жасап тұр. Олардың арасында Атамекен жазғы сауықтыру лагерінің орны бөлек. Бүгін 5-ші кезеңді бастап отырмыз. Қазір 100 баланы қамтып отырмыз. 100 баланы, оның ішінде аз қамтылған бар, дарынды оқушылар бар, ақылы балалар бар. Жалпы енді осы Атамекен жазғы демалыс лагеріне 707 оқушыны қамтимыз деген ойдамыз. Енді алдағы уақытта 6-шы кезеңіміз бар. 7-ші кезеңнен аяқталады. Өткен 10 күндікте де барлық қауіпсіздік іс-шаралары өткізіліп, балалармен түсінік жұмыстары жүргізілген. Жаздың 3 айында 7 маусым ұйымдастырылып, 700-ден астам бала демалады деп жоспарланып отыр. Ұлықпан елеу, Талғат Мұратбаев, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.